Құрметті достар, сақ болыңыздар. Жастарымыз өзге мемлекеттің алаяқтарына алданып, арбанып, Ресей Федерациясының түрмесіне тоғытылып жатыр. Қысқаша баяндасақ, қазақстандық 18 бен 25 аралығындағы азаматқа белгісіз нөмірден WhatsApp желісі немесе Telegram арқылы хабарлама келеді. Ол хабарламада азаматқа көбіне жас балаларға қомақты табыс табуды ұсынады. Ізін суыту үшін WhatsApp-тағы сілтемені басу арқылы азаматты Telegram каналына өткізіп жібереді. Ол жерде аптасына 500 мың теңгеге дейін табыс таба аласыңдар деп жарнама жасап иландырады. Көбіне онлайн займ алып, белшесінен несиеге батып қалған қазақстандық кейбір азаматтар мұндай ақпаратқа сеніп, түбінде Ресейге жұмысқа баруға келісім береді. Бұл ретте өздерін жұмыс беруші ретінде таныстырған, алдын ала сақтанған алаяқтар қылмысты тұтып, өзінің түрінде ештеңесін де көрсетпейді. Тек интернет арқылы байланысқа шығып отырады. Ақыры бұл азаматтарға Ресейге билетті алып беріп, шығындарын көтереді. Өз қалтасынан шығындалып жатпаған азаматымыз немкетіп бара жатыр, ең болмаса жұмыс түрін көріп қайтайын, ұнамаса кез келген уақытта қайтып кетермін деген оймен жолға да шығады. Өйткені алаяқтар азаматтармен байланысу барысында сіз кез келген уақытта жұмыс ұнамаса ешбір міндеттемесіз қайтып кете аласыз деп иландырады. Жігіттердің кейбірі ол жаққа ата-анасын Астанаға барып келемін, болмаса достарыммен бір жерге бара жатырмын, 3-4 күнде қайтып келеміз деп те алдап кетіп жатқан көрінеді. Алдын ала ұйымдасқан қылмыстық топ Красноярскке келгеннен кейін жігіттерге орналасатын үйінің адресін де Telegram арқылы жіберіп отырады. Таксимен жүріп тұруы, тамағы, жатағы бәрінің ақшасын төлеп қояды. Ақыры азаматтар барған үйден болмаса өзге де бір жағдайда олардың қолдарынан, қалтасынан, үйінен есірткі табылып, полициямен сенсалынып түрмеге тоғытылатын көрінеді. Мұндай схема Ресейге келушілердің барлығына бірдей қолданылып жатыр. Маған келген ата-аналардың айтуынша, мұндай схеманың құрбаны болғандардың саны бір Красноярск өлкесінің өзінде 100-ге дейін жуықтайды. Есірткі тасымалдау, есірткі сату Ресей Федерациясының қылмыстық кодексінің 30-шы бабының 3-ші тармағына және 228-1 бабының 4-ші тармағына сәйкес 10 жылға дейін бас бостығынан айыру жазасын көздейді. Осы орайда оларға кінәлеріңді мойындасаңдар 7 жыл, ал мойындамасаңдар 10 жылдан астам түрмеде қамаласыңдар деп шартты қояды. Амалы таусылған жігіттер кінәлерін мойнына алып, 7 жылға бас бостандығынан айырылып жатқан көрінеді. Соңынан соттың үкімі шыққаннан кейін бұл жігіттерге Украинаға соғысқа баруды да ұсынады. Егер соғысқа 1 жылға барып келсеңдер болды, бостандыққа шығасыңдар деп үгіттеп, кейбірін көндіріп те жатқан көрінеді. Көп азаматтарымыз 10 жыл немесе 7 жыл түрмеде отырғанша, осылай 1 жыл соғысқа барып, қайтуға бел буып, тәуекел етіп жатыр екен. Ең қасіретісі бұл бірлі екілі оқиға емес. Жаппай белең алып бара жатқандықтан осындай үндеу тастауға мәжбүрміз. Барлықтарыңыз бір-біріңізді осы жағдайдан хабардар етіп, мұндай сұмдықтың алдын алуға көмектесулеріңізді сұрап отырмыз. Күнделікті ұл-қыздарыңызды қадағалап жүріңіздер. Ешбір жерде еңбексіз оңай табыс жоқ. Кез келген оңай табыс табудың артында қылмыстық жауапкершілік және өкініш жиі кездесіп жатады. Сондықтан барлық жастарымызды қандай да шетелге жұмысқа бармас бұрын 7 рет өлшеп, 1 рет кесуді, ал ата-аналарға өз балаларына қырағы болуды сұраймын. Рахмет.